бүгінгі сабаққа көңіл-күйлеріңіз қандай? Жақсы. Жақсы болса, онда оқушылар бүгінгі сабағымызды сурет бойынша жаңа тақырыпты болжаңыздар. Кім айтады, мына суретте қандай тақырып болады деп ойлап тұрсыздар? Нұртолқын айтам. Отбасы мүшелерінің әлеуметтік міндеттемелері. Жарайсыздар. Жарайсыз Нұртолқын, дұрыс шештің. Енді бүгінгі сабағымыздың оқу мақсатын анықтап алайық. Бірінші, әлеуметтік қатынастардың субъектілерін және әлеуметтік қатынастардың пайда болу негіздерін, құқықтық жағдаяттарға мысалдарын анықтау. Сабағымыздың негізгі мақсаты әлеуметтік қатынастардың субъектілері мен әлеуметтік қатынастардың пайда болу негізін анықтау болып саналады. Енді бағалау критерийлері, әлеуметтік міндеттемелер мен олардың тоқтатылу жолдарын екі кем емес түрін анықтайды және де әлеуметтік есептеулердің үш кем емес түрін ажырата алады. Әлеуметтік қатынастардың пайда болу негізін бір кем емес құқықтық жағдаяттар мысалында анықтай алатын болады. Енді әлеумет дегеніміз не екен? Серік оқырмыш таптаршы. Әлеумет дегенімізді қалай түсінеміз? Әлеумет латын тіліне аударғанда әлеуметтум тағам асырап бағу. Заңда белгіленген жағдайларда бір отбасы мүшелерін оның өзге мүшелерінің пайдасына төлеуге міндетті белгілі бір ақшалай қаражат. Әлеуметтік міндеттемелер негізі отбасылық қатынастар болып табылады. Ал олардың мақсаты отбасын еңбекке қабілетті және көмек қажет ететін мүшелерін асырау. Әлеумет дегеніміз, яғни тағам асырап бағу деген сөзді білдіреді екен. Отырыңыз, рахмет. Бір отбасы мүшелері бір-бірін асырауға міндетті екен. Енді оқушылар, сіздерге алдарыңызда сіздердің топтық жұмыс бар. Әлеуметтік міндеттемелер. Осы әлеуметтік міндеттемелер дегеніміз не? Сол туралы жаза қойыңыздар. Алдарыңызда постер қағаз бар ма? Мұны берейін. Соған жазыңыздар. Әлеуметтік міндеттемелер дегеніміз не? Әлеуметтік міндеттемелер. Әлеуметтік міндеттемелер. Оқулықтардың керектігі салмасын. Ойланайық, әртүрлі өздерінің ойларыңызды қосыңыздар. Топ мүшелері бір-бірлеріңізбен ақылдаса отырыңыздар. Алдарыңызда мәтін бар. Сол бойынша жұмыс жасайық.
әйгерім жазайын деп отыр ма? Сізден оқушылар жазылмаған отыр. Президент болып па? Кім бәрі? Әркім өзінің zorunda. Алдыңыз. Әлеуметтік міндеттемелер ата-аналардың балаларға қатысты әлеуметтік міндетті. Әлеуметтік міндеттеме бұл қайтарып берілмейтін сипаттағы міндеттеме. Кәмелетке толған ағалар мен қарындастардың әжелері мен атасының алиментті міндеті. Тараптардың алимент төлеу жөніндегі келісімі немесе тараптың алимент өндіріп алу жөніндегі шешімі. Олардың қатаң жеке басты сипаты бар. Жарайсыздар оқушылар. Енді сіздерге жағдаяттар алып келдім. Осы жағдаяттар алдарыңызда бар. Бірінші жағдаят. Осы жағдаятты нұқтоқын оқысып, қалған мүшелеріміз түсінейік. Нұқтоқын оқыған. Осының шешімін айтасыздар. Қалай ойлайсыздар? Бірінші нұқтоқын дауыстап оқысын, қалғанымыз тыңдайық. Иесі Жаковқа екі балаға ұлы мен қызына алимент өндіріп алу туралы талабымен сотқа жолданады. Өйткені оның ұлы кәмелетке толған жоқ. Бұл әлі 16 жаста, ал қызы 19 жаста болғанымен алатын стипендиясы өте аз. Оған ана ретінде екі баланы асырап бағу қиынға соғады. Алимент төлеу туралы келісім Жаковпен жасалмаған. Жауапкер талапты мойындамайды. Оның айтуынша ұлы жұмыс істейді. Айына 10-11 мың теңге ақша табады. Ал қыз кәмелетке толғандықтан оған алимент төлеуге міндетті емес. Астында сұрағым. Кәмелетке толмаған, бірақ жалақысы бар балалары ата-аналары алимент төлеуге міндетті ме? Екінші сұрақ. Кәмелетке толған, өмір сүруге тиісті, қаржысы жоқ балалары алимент төленуі мүмкін бе? Сот Жаковтың талабы бойынша қандай шешім шығаруы тиіс? Ал соны ойланып айта алмайсыздар. Ақылдасыңыздар. Жазуларыңыз алып, қағазға. Бірге ойланыңыздар дейміз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Осы міндетті ма, міндетті емес па? Қалай ойлайсыздар? Оны жалғыз анасы асырауға міндетті ма? Баланы? Ата-ана баланы тек ана ғана міндетті емес, әкемасы да болу керек. Және 18 жасқа, яғни кәмелет жасқа толмаған балаларға егер анасының өзі жалғыз қарайлап тәрбие беріп отыратын болса, әкесі балаға алимент төлеуі тиіс. Менің ойымша. Жақсы. Өйткені ол бала кәмелет жасқа толмаған. Жақсы, ол жанның ойы. Серіктің ойы қандай екен? Сен қалай ойлайсың? Мысалы, қыз кәмелет жасқа толса, оған алимент төлеу керек емес деп ойлайды. Бірақ оған алимент төлеп тұру керек. Өйткені ол отбасы мүшесіне кіреді деп ойлайды. Ал баласы кәмелет жасқа толмаған болса, Онда төленеді. төлеген керек деп ойлайсың да? Жақсы, өзіңнің ойың. Дұрыс ой. Асия, сен қалай ойлайсың? Кәмелетке толмаған, бірақ жалақысы бар бала, 16 жастағы бала, оны өзі тұрамыз. 16 жастағы бала, бірақ жұмыс жасайды да, 16-ға дейінгі бала жұмыс жасауға рұқсат бар, бірақ әкесі ол жұмыс жасайды деп алимент төлеуден бас тартып тұр. Дұрыс па? Қате, не үшін қате деп ойлайсың? Кәмелет жасқа толмағаннан кейін өз жалақысы ол дейтін өз жұмысының жалақысын өз алады, әкесі ортасында ойлайды. 18 жасқа
бағасын әкесі төлеуге міндетті деп ойлайды Арсен. Дұрыс Арсеннің ойы. Нұртолқын, сенің ойың қандай? Қызы 19 жаста сенбес арасы оған 19-18-ге дейін алимент төлеуге болады. 18 асқаннан кейін алимент төлеуге болмайды заң бойынша. Ал енді баласы айына 10 мың табады, ол ешқай жетпейді. Бірақ 18-ге толмаған міндетті әкесі алимент төлеуге. Ал Әйгерімнің ойы қандай екен? Қалай ойлайсыз? Қызы 18-ге толып кеткен. Кәмелетке толмаған балаға алимент төлеуі тиіс, себебі өзіне жалақысы ол өзіне кетеді, ал әкесінен келген ақша ол тоже тиіс берілуі. Жақсы, жарайсыз, отырамын. Енді мен сіздерге осы алимент алатын, осылай мемлекеттен көмек алатын балалар, жетім балалар болып саналады да. Мен сіздерге ой қозғау жасағым келіп отыр. Жетім көрсең жебей көр, ой түйіндеңіздер, қалай түсінесіздер? Жетім көрсең жебей көр деген қазақтың нақыл сөзін қалай түсінесіздер, қалай ойлайсыздар? Мысалы, анасы бар, әкесі жоқ балалар жартылай жетім дейді. Бұл балаларға мемлекет атынан Оларға мысалы әкесінің қамқорлығы немесе анасының қамқорлығы жетіспеуі мүмкін. Жетім көрсең жебей көр ой түйіні бойынша жетім балалар яғни анасы немесе әкесінің жоқтығын, жетім екенін көрсетеді. Және де олар мүмкін әкесінің немесе анасының қамқорлығы мүмкін үлкен балалар болар. Сол үшін жебеп жүру керек, оларға әрдайым көмектесу керек, психологиялық және физиологиялық жағынан да балаға көмектесу керек. жақсы ойына түсіндік. Нұртолқын, сіз қандай ой айтасыз бағытта? Жетім көрсең жебей көр. Жетімдер енді қазақта жетім жатпаған дейді. Бір ұл болғаннан кейін бір-бірімізге көмектесіп қамқор болып бір отбасындай болуымыз керек. Сонда келешек ұрпақ бізден үлгі алады деп ойлаймын. Серік, рахмет. Жетім көрсең жебей көр. Мысалы, қатал болмау керек, қатал жүрек болмау керек, әрқашан адамға көмектесе білу керек, оны түсіне білу керек. Ал егер қатал болып өтпесең, онда жағдай жақсы деп ойлаймын. Жақсы, отырамын. Енді оқушылар біздер алименттік міндеттеме белгіледі. Қандай болады екен? Оқумен жұмыс жасап, дәптерімізге жазайықшы. 3 белгісі болады. Сол 3 белгі қандай екен? Қысқа нұсқа жасау керек. Қайтарымсыз дейді, әлеуметтік міндеттеме қатаң түрде деп жазыпты. Нұртолқын, Серік жазыпты.